Құрметті Маңғыстау облысының тұрғындары мен қонақтары, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрінің нұсқауына сәйкес, ағымдағы жылдың ақпан айының 18 мен 21 жұлдыз аралығында республика көлемінде қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шара өткізілуде. Іс-шараның мақсаты жол-көлік оқиғаларының алдын алу, оларды болдырмау, көлік жүргізуші арасында тәртіпті нығайту болып табылады. Көлік жүргізушілермен жасалатын өрескелік құқық бұзушылықтарда аса назар аударылды. Республикалық маңыздағы автомобильдік жолдарды патрульдік полиция жасақтарымен тығыз арттырылды. Алдағы уақытта республикалық маңыздағы автомобильдік тас жолдардың қауіпті аймақтары дрон аппаратымен бақылауға алынатынын ескертеміз.